Ассалам алейкум, құрметті көрермен, эфирде басты тақырып, және оның жүргізушісі Ерболат Мұхамеджан. Сонымен, Қазақстанның экологиялық ұйымдарының қауымдастығы құрылды. Шынын айту керек, бұл экология саласында жұмыс істейтін азаматтар үшін, және Қазақстанның экологиясы үшін жан ашитын азаматтар үшін жақсы бір жаңалық болды деп есептейміз. Себебі қазіргі таңда, мысалға, біз бүгін Астананың экологиясын талқылағымыз келіп отыр. Себебі Қазақстанда мына ауаның ластануы бойынша Алматы, сонымен қатар бірнеше Өскемен сияқты қалалар кірген болса, Астана қаласында дәл осы қалалардың ішінде кіріп отыр. Бүгін біз Астананың экологиясы, проблемалар және оның шешу жолдарын талқыламақшымыз. Бүгін бізде студияда қонақта аталмыш қауымдастықтың басқарма төрайымының орынбасары Елдос Абаханов мырза. Қош келдіңіз, Елдос мырза. Саламатсыз ба? Бірінші кезекте мынадан бастасақ, енді Астанада қандай экологиялық проблемалар бар? Ол әрине біз бөлеміз, мысалға өнеркәсіптік, басқа деп бөлеміз, қалдық, тұрмыстық қалдық деп. Қандай экологиялық проблемалар бар негізі? Енді Астана қаласының экологиялық проблемасын айтатын болса, әрине соңғы жылдары әлеуметтік желілерде көп айтылатын мәселе ол қара түтін мәселесі, смог дейді. Бұның негізгі ерекшелігі, былай бұған дейін арнайы бір сараптама жасадық, аналитика жасап көрдік. Сонда қарағанымыз жылдан жылға Астана қаласында осындай қара түтіні бар күндер көбейіп бара жатыр смогпен. Оның кесірінен, мысалы статистикаға сәйкес, жылдан жылға осы тыныс жолдармен ауыратын адамдар саны көбейіп бара жатыр. Әрине экологияның бірден бір жаман болуы ол осы адамзаттардың Астана қаласының тұрғындарының осы тұрмыс жағдайына тікелей әсер етеді. Соңғы уақытта енді бірінші проблема ауа мәселесі. Екінші мәселе әрине осы қатты тұрмыстық қалдықтар мәселесі бар. Одан бөлек енді Астана қаласын басқа қалалармен салыстыруға келмейді өнеркәсіптік, себебі басқа өнеркәсіптік қалалардағы қоршаған ортаға шығатын зиянды заттар көлемі де көбірек, және де өнеркәсіптік қалалардың проблемасы экологиялық әлде қанды қайдам жоғары. Енді осы Астана қаласында көбінесе ауаның ластануы тұрмыстық жағдайдан ба, жоқ әлде табиғи ситуация ма? Неден қараймыз? Өйткені бұл желдің өтінде орналасқан қала. Желдің өтінде орналасқан қала болғанмен де соңғы жылдар өкінішке орай Астана қаласында желсіз күндер саны көбейіп бара жатыр. Неге, не себепті бұл? Ғаламдық жылым әлде неден? Ол мысалға оның себебі мен ойымша әлі толыққанды анықталмаған, бірақ та мынандай іс шаралар атқарып жатыр. Енді әртүрлі экологтардың мәлімдемелері бойынша бірнеше пікір бар. Бірінші пікір осы смогтың пайда болуы осы жеке сектор. Жеке сектордегі мысалға жандырылған көмір содан шыққан түтін дейді. Біреуі осы жылу энергия станциясы дейді Астана қаласын. Келесі пікір осы көлік дейді. Мысалы, көліктің өзі 500 мыңға жоқ көлік бар. Мысалы, Астана қаласында екі, мысалы, жылу электр станциясы бар, үшіншісін салып жатыр. Одан бөлік қаншама жеке сектор бар. Енді бұлай жалпы қарағанда осы біздің қауымдастық жылдың басынан бастап біршама жұмыстар бастады экологияны жақсартуға байланысты. Енді осы тарапта Астана қаласының әкімшілігін ерекше айтқым келіп отыр, өйткені бұл мәселе басталғалы ол кісілер арнайы іс шаралар бастады. Енді біздің қауымдастық арнайы меморандумға қол қойып осында жұмыстардың бір ретінде біз Астана қаласын сауықтандырудың 2018-2020 жылға дейін арнайы кешенді жоспарын қабылдадық. Енді ол жоспар мысалға қысқа мерзімді жоспар деп есептейміз. Одан бөлек ұзақ мерзімді арнайы көмір төмен күкіртектік дамуға көшу стратегиясын қабылдау 2030 жылға дейін. Енді жалпы бұған дейінгі айтқан... Неге бұлардың жылдары ұзақ өте? Енді жоқ, екі құжат. Біріншісі құжат ол қысқа мерзімді құжат 2018-2020 жылға дейін. Келесі құжат ол мысалға төмен күкіртектік даму дейді 2030 жылға дейін. Онда мысалы қаражат көп керек, арнайы жобалар портфелі болады, төмен күкіртектік, тағы да басқа-басқа шаралар атқарылады. Енді толығырақ айтып кететін болсақ, мысалға жаңа кешенді жоспарды қарастырайық. Кешенді жоспарда мысалға осы тұрақты ауа ластағыш құрылғылар, мысалға жаңағындай қазандықтар, пештер, ТЭЦ, тағы да басқа осылардың жағдайын жақсартуға бағытталған іс шаралар анықталған. Кешенді жоспарда арнайы бөлек мысалы қозғалмалы транспорт, мысалы Астана қаласының көліктерін газға ауыстыру, электромобильге арнайы инфрақұрылым дамыту, тағы да басқа велосипедпен жүретін инфрақұрылымды дамыту деген сияқты іс шаралар ескерілген. Одан бөлек
тағы да бір бағыт ол осы қалдықтармен жұмыс істеу бағыты. Сіздер білесіздер, осы Астана қаласында қалдықты бөліп жинау жобасы басталды. Енді осы жылдың ішінде Астана қаласы түгелімен осы құрғақ және жаңағындай құрғақ және сұйық болып екіге бөлінетін арнайы контейнерлер орнатылады. Түсінікті, түсінікті. Енді мысалға қайтадан келейікші, мен маған қызық болып отырғаны, әрине жаңа сіз айттыңыз, ол бірінші өнеркәсіптердің көбеюі, екіншіден мына автокөліктердің санының артуы деп келтірдіңіз, иә. Бірақ белгілі бір тұрғыда желдің болмауы деген бір шындыққа жанасатын сияқты болып көрініп отыр. Мүмкін, иә. Кейбір осы қазақстандық, былай айтқан кезде, сарапшылардың пікірі бар. Мына гептил, былай айтқан кезде, Қазақстанға құлағаннан кейін, төгілгеннен кейін осы бізде Қазақстандағы ауа райы бұзыла бастады деген пікір бар. Енді оны біз гептил деп айта алмаймыз. Мысалға, жаңағы парниковый газы деген түсінік бар. Ол мысалы парниктік газдар, ол озонды құртқыш жаңағындай озон қабатын бұзатын арнайы антропогендік әсерін тигізеді. Енді ол біріншіден сол климаттың өзгеруіне тікелей әсер етеді. Сіздер білесіздер, мысалға осы Парижде қабылданған келісім шарт. Гептил әсер етеді, иә? Гептил емес. Бұл парниктік газдар. Парниктік газдар. Ол парниктік газдар жаңағы озонның көліктен шыға ма, әлде өнеркәсіптен? Ол көліктен де шығады, өнеркәсіптен де шығады, барлығынан шығады. Бұған дейінгі айтқан жаңа төмен күкірттектік стратегияда осыны ескеріледі. Ескергенде біз оны қалай істегіміз келіп отыр. Бірінші мақсат евростандартқа көшу ме, әлде қалай? Евростандартқа көшкеннен бөлек, мысалға біз Астана қаласын экологияның экономикаға қалай мысалы әсер етеді, соны ескереміз. Мысалға осы Европада 119 қала бойынша арнайы зерттеу жасалған. Сол зерттеуге сәйкес, мысалға, ВВП бар емес па біздің ішкі жаңағындай өнімім, нарықтық өніміміз. Соның мысалға 20%-ға дейін, егер экологияны дұрыс жасаса, 20%-ға өсімге тікелей әсер етеді. Мысалы, Кузнец деген арнайы экономист бар, мысалы, Нобель сыйлығының лауреаты. Мысалы, сол кісінің зерттеулеріне сәйкес, жаңағындай Кузнецтің қисығы деген түсінік бар. Яғни, жаңа ВВП өскен сайын, ол экологияға да тікелей өзінің әсерін тигізеді. Зиян тигізеді. Бірақ та оның өсу деңгейі бір нүкте болады. Одан кейін ары қарай ол төмендеуге кетеді. Яғни экология құртылған сайын, мысалы, адамдарға тікелей әсер ететін факторлар пайда болады. Мысалға денсаулықтың жамандауы. Одан кейін екінші мәселе жұмысқа шықпаған күндер. Яғни ол тікелей экономикаға әсер етеді. Үшінші мәселе ол, мысалға, денсаулық сақтау саласындағы шығындардың көбеюі. Төртінші мәселе туристік мәселе. Осы жаңағы арнайы зерттеу бойынша осы төрт фактор тікелей жаңағы экологияның экономикаға қалай әсер ететінін көріп отырмыз. Мысалға онда есептеулер бойынша, мысалға бір жылда, мысалға адам ауырған сайын қанша, мысалға жұмысқа шықпай қалды. Одан кейін ол қанша экономикаға әсер етті. Сонда арнайы жаңағы зерттеулер бар. Сол зерттеудің негізінде біз қазір экономикалық және экологиялық модель жасалады. Европаға жалпы бір күн жұмыс істесе қаншама шығын келетінін есептеп тастаған, иә? Мысалы, бір күн жұмыс істемесе зауыттарда немесе тіпті мемлекеттік орындардың өзінде. А бізде енді күн сайын демалыс қой, былай айтқан кезде. Күн сайын мереке, жарайды. Бөлек әңгіме. Қараңыз, Елдос мырза, күшті бір мәселені бастадыңыз да, маған қызығы мынадай. Біздің бизнес өкілдері, мысалға, өнеркәсіп, бұған қаншалықты дайын? Себебі көбінесе бізде осы бір тақырып қатты қозғалады. Экономика маңызды ма, жоқ әлде экология маңызды ма деген. Ол енді біз ол бойынша сіздер білесіз. Яғни қазақша Астанадағы орналасқан өнеркәсіп, мысалға мына тіпті базарлардың қасы болсын, барлығы тұрмыстық қалдықтар бар, мысалға осының барлығы зиян тигізіп жатыр бізге. Иә. Тигізіп жатыр. Енді мысалға бизнес пен экологияның әрине қарым-қатынасы бар, бірақ көп жағдайларда өкінішке орай бизнес экологияға немқұрай қарайды. Мүмкін салықты күшейтеміз, әлде қалай? Қазір экологиялық кодексқа енгізілді, жаңа экологиялық кодекс құрастырылып жатыр. 2018-2019 жыл. Салықтан бөлек, мысалға, мынандай түсінік енгізіліп жатыр. Мысалға, қоршаған ортаны зиян еткен бизнес, немесе жаңағы кәсіпорын, тікелей, мысалы, келтірген зиянның көлемінде қаражат төлейді, немесе сол келтірген зиянның түгелімен жаңағындай, мысалы, сол мәселені, экологиялық мәселені шешу керек. Мысалға, түтін шықты, мысалы, қаншалықты бір көлемде, қара жаңағындай, қоршаған ортаға зияндық, мысалға. Оның қаншалықты шықты, соған байланысты ол, немесе, төлем төлеу керек экологиялық, сол экологиялық төлемді тікелей
экологиялық мәселелер чешуге жіберді. Қалай есептеледі ол, мысалы, жаңа сіз айтып кеттіңіз, қаншама адамдардың ауыруына әсер етеді, мысалы, оны қалай анықталады дегенде менде. Мысалға ол анықталғанда, әр АВОС деген жоба жасайды, экологиялық жоба жасайды, мысалы, әр кәсіпорын жұмыс дегенде. Бұдан мысалға құрылыс саласы жөнінде мысал айтайын. Біз Астана қаласы бойынша құрылыс саласын құрылыста жұмыс істеп жүрген кәсіпорындарды былай тексеріп шықтық. Өкінішке орай кәсіпорындардың жартысы экологиялық кодекске сәйкес жұмыс істегеннен бөлек, мысалы, эмиссияға рұқсат алу керек. Оны алмаған. Оны алмай істей береді. Оны алмай істей береді. Себебі бизнеске көп талапта, көп жағдайда өте қатты жеңілдіктер жасаған. Бірақ та олар алу керек, бірақ та алмайды. Бірінші мәселе. Екінші мәселе Астана қаласында. Қараңызшы, Елдос Мырза. Ол мысалға, ол жеңілдік жасалды екен деп, ол талапты орындамау деген де білдірмейді ол заң бойынша? Дұрыс айтасыз, бірақ та өкінішке орай практикада көп жағдайда болады. Егер талапты орындамаса, белгілі бір айыппұлдар немесе ешнәрсе қарастырылмаған болсын? Айыппұлдар бар, қарастырылған, айыппұлдар жасайды. Мысалға, экология департаменті... Бүкіл үш шаралар, яғни жаңында экологиялық жобасын жасайды, эмиссиясы анықталады, эмиссияға төлемдері жасайды. Егер, мысалға, оларда санитарный зона деген түсінік бар, яғни санитарлық зона, сол санитарлық зонада, мысалға, зиянды заттар мөлшері көбейсе, олар сөз жерде айыппұл төлейді. Ал орта және кіші бизнеста тек қана, мысалға, әкімшілік кодекске сәйкес, яғни айыппұлдар төленеді, мысалы 20 МРП, 40 МРП сонымен қояды. Бірақ та қайтып құрылыс саласына келетін болсақ, Астана қаласында мысалға заңсыз жаңағындай қалдық сақтайтын жерлер көп. Соның мысалға қалада 150 миллион теңгеге дейін жылына осындай қалдықтарды жоюға әкімшілік тарапынан ақша бөлінеді. Ол қалдықтардың көбісі құрылыс саласын қалды. Егер де мысалы құрылыс саласына істейтін бизнесмен ол қалдықты апарып арнайы жерге немесе көмісе, немесе оны қайта өндесе, ол, мысалға, экологиялық тарапынан дұрыс дейді. Мысалы, қандай қалдықтар айталасыз, мысалға? Құрылыстан ба? Құрылыстан. Бетонның бар, арматураның қалдықтары бар. Олардың зиянды қалдықтар негізі? Ол зиянды, мысалы, құрылыс қалдықтары. Ол құрылыс қалдықтары деген арнайы түсінік бар. Одан бөлек жаңағы білесіз құрылыс материалдардың сыртындағы упаковкасы бар. Ол пластикада болады, қағазда болады, зиянды жаңағындай, мысалға, краскалар бар емес, краскан сыртындағы, мысалға, упаковка олды өте зиянды оны қайты өндеу керек, немесе оны, мысалға, арнай пештер арқылы жою керек. Мысалға, оны көп жағдайды істемейді. Енді біз қазір өзіміздің тарапымыздан арнайы жаңағында... Соған плюс соны жою үшін мемлекет қаржы бөледі, еш? Үшін мемлекет қаржы бөледі. Ол былай қарағанда үлкен мәселе. Біз арнайы қазір бүгінгі күнде құрылысшылармен де кездестік. Көбінесе құрылыс компаниялар тарапынан түсінушілік бар. Сонымен қаса бетбұрыс дұрыс жаққа бара жатыр. Әкімшілікпен де кездестік. Көп жағдайда әкімшілік тарапынан осы құрылыс объектілеріне түсу қиын болады. Себебі ол объектіге тексеріспен келу үшін арнайы, яғни ескерту керек, 10-15 күнге дейін. Мысалы, ол қалдық деген қандай нәрсе? Мысалы, қалдық болады, мысалы, 10-15 күннің ішінде ол қалдықты былай қарағанда басқа жаққа көшіріп жіберуде оп-оңай. Енді экология мәселесіне қайтып оралсақ, біздің енді бастама, басты тақырыпқа. Әрине, экологиялық мәселенің бірден бір шешу жолы осы күні кеше ғана елбасымыз айтқан осы газбен қамтамасыз ету. Мысалға осы 1,5-2 жылдың ішінде Астана қаласына газ келсе, ол әлде қайда қоршаған ортаға шығатын зиянды заттардың көлемін төмендетеді, тікелей көмін төмендетеді. Мысалы, Астана қаласы бойынша 50-60 мыңнан тоннадан жоғары шығындар түсетін болса, газ келгені кейін ол тікелей жаңағы қоршаған ортаға кететін зиянды заттар көлемін азайтады. Екінші мәселе, осы барлық инфраструктураны қаланың ішіндегі газға ауыстыру кезеңдері, қалай оны кезеңге ауыстырамыз. Мысалы, біз бұған дейінгі айтқан стратегияда, мен бағана өз сөзімді аяқтамадым, үш модель келтіреміз. Экономикаға, экологияға әсер етудің қандай моделі бар. Мысалы, біз айтамыз, 100 миллиард теңге, мысал ретінде, жасасаңыз, экологияға ол былай әсер етеді. 50 миллиард болса, жақсы әсер етеді. 30 миллиард болса, экология одан сайын жамандайды. Одан бөлек, біз халыққа түсінікті индикаторлар салғымыз келді жаңа стратегияда. Жаңында желсіз күндер саны. Соңында біз бұлай болу керек. Мысалға, желсіз күндер санына қарамастан,
қара тұман, смог болмау керек мүлдем. Сондай, мысалға, алдыға қойған біздің индикаторларымыз бар. Яғни позитивті жағын көрсету керек бұл газдың. Позитивті жағын көрсету керек. Мысалға, баламалы... Яғни, егер сіз газды қолданбай, инфрақұрылымын қолданбай, көмірді, яғни қатты отынды жағып отыра берсеңіз, сізге қандай зиян келетін көрсету керек, е? Әрине. Өйткені бұл жерде жаңа сіз айтып кеттіңіз, бизнес өкілдеріне және сонымен қатар мына құрылыс саласындағы азаматтарға түсіндірме жұмыс істедіңіз ғой. Бұны плюс қарапайым азаматтарға да түсіну қажет сияқты. Әсіресе қарапайым тұрғынға, яғни Астананың тұрғынына, мысалы, мен қазір суреттен көріп отырсыз, Елдос Мырзаның артындағы картинадан. Яғни тура сондай бізде түтін орын алып тұр. Енді былай қарасаңыз, жаңағы бұған дейінгі айтқан кешенді жоспарда арнайы ақпараттық жұмыстар жасау бекітілген. Астана қаласында осы жылы мысалға жасыл технологиялардың реестрін жасаймыз. Мысалға кім, мысалға осы жер үйде тұратын адамдар, кім коллекторларын орнатқысы келсе, мысалға оны қай жерден алуға болады және қалай сатып алуға болады, сол жөнінде ақпарат алады. Екіншіден ол қазіргі күнде қарапайым төрт темірді қосып жиналған пештің орнына энерготиімді жаңында пеш орнатқысы келсе, сонда пештерін өндіретін, Астана қаласына сатылатын және тексерілген пештердің тізімін қоямыз, мысалға бизнеспен қоса, яғни осының барлығын жаңа қарапайым азамат кіріп оны қарап, бағасын қарайды, оның экономикалық тиімділігін қарайды, сонымен өзіне орнатады. Одан кейінгі мәселе осындай технологияларды орнатқанда қандай стимул жасау керек, яғни қала тарапынан қандай стимул болады. Мысалға, мен қарапайым пештің орнына энерготиімді пеш қойсам, қаншалықты ол бағасы арзандайды, оны орнатқан үшін тағы да басқа мәселелер ескеріледі. Түсінікті. Енді қараңыз, менде сұрақ мынадай. Біз экологияның ішінде жаңағы өндіріс, құрылыс, бизнес, сосын кейін мына түтінге байланысты келдік. Енді маған көлікке қатысты. Мысалға, Астанада көп қоғамдық көліктер өте көп. Көбісін егер қарасаңыз, көшеде кетіп бара жатқан кезде артынан қара түтіндер шығып жатады. Мысалға, біз смарт қала деп жатырмыз, басқа деп жатырмыз, таза қала деген сияқты пікірлерді білдіріп жатыр. Бірақ реалды ситуацияда соны көре алмайсың мысалға. Қоғамдық көліктердің көбісі сол бұрынғы зиянды, яғни дизельді пайдаланып жатқанын көреміз. Енді бұл сұраққа толыққан жауап беретін болсақ, мысалы мынандай мәселе бар. Бүгінгі күнде Астана қаласының мысалға қоғамдық көлігін толығымен газға ауыстыру жоспар бар. Біріншіден, жаңа көлік жағынан, қоғамдық көлік ретінде айтатын болсақ, өйткені былай қараң жартысы ауысқан, жартысы енді ауысады. Одан бөлек біздің жоспарда енді қоғамды жаңағы кешендік жоспар негізінде электроавтобустарын енгізіп көру. Бір маршрутқа электроавтобусын енгізіп көру. Ол қаншалықты Астана климатында жұмыс істей алады. Мысалға бізде қысы суық, қысы жазы ыстық деген секілді. Екіншіден ол экономикалық жағынан қалаға қаншалықты тиімді. Үшіншіден, мысалға бұған дейін сізге электромобильдер жөнінде айттым. Бүгінгі күнде Астана қаласында осы электромобильдерді мысалға электромобильдерге қатысты осы жаңағындай электрмен толықтырылатын станциялар орнатылып жатыр. Орнатылып жатыр ма? Осы жылы Астана қаласында қателеспесем 20 шақты станция орнатылады осы электромобильдеріне арналған. Екіншіден қарастырылып жатқан мәселе осы электромобильді бас лайнмен жүргізуге рұқсат беру. Мысалға автобус. Адамдардың бәрі сатып ала бастайды бір жағынан. Ол иә, ол стимул былай қарағанда. Мысалы қалада жүруге жеңіл мотивация ретінде. Салықты да азайту керек оларға. Оның бәрі қарастырылатын мәселе. Зиян келтірмейді біріншіден де экономикаға. Екіншіден ол плюс салық аз болсын төлейді. Өйткені біз жаңағы осы кешенді жоспарды құрастырғанда да біршама әр саланың эксперттерін шақырдық. Мысалы Астана қаласының әкімдігінің мамандары болды. Мысалға эксперттер болды. Ол эксперттердің барлығы өздерінің практикасына байланысты, әлемдік тәжірибеге байланысты, халықаралық ұйымдарға қатысты барлығы өздерінің ұсыныстарын берді. Осы ұсыныстардың негізінде арнайы, мысалға қателеспесем, 130 пункттен тұратын үлкен жоба, кешенді жоба қалыптастырдық. Осы кешендік жобаны енді қазіргі күнде іске асуын бақылап отырып, өзімізде соны іске асыруға тікелей қатысып отырмыз. Түсінікті. Түсінікті. Көп рахмет, Елдос Мырза. Тағы айтарыңыз бар ма? Енді маңызды нәрсе дегенде жалпы мен ойымша экология мәселесі осы біраз жылда Астана қаласына шешілу керек. Өйткені Астана қаласының әкімдігіне, әкімшілік тарапынан тікелей қызығушылық бар осы мәселеге. Және де осы әкімшіліктің ашықтығына мен былай қарағанда өте өз тарапына ризамын. Мысалы, бізге қоғамдық ұйым ретінде әкімшілікпен жұмыс істеу өте жеңіл. Түсінікті. Көп рахмет, Елдос Мырза. Тамаша заттарды айттыңыз. Мүмкіндігінше әрине орындалуын қадағаласақ болды деп ойлаймын. Ең бастысы, өйткені
процесс тек қана басталуында емес, оның нәтижесіне, соқтан нәтижесін күтуге тырысайық. Көп рахмет сізге келгеніңізге. Құрметті көрермен, енді Астана экологиясының өзгеруі әрине ең бірінші өзіміздің қолымызда. Соқтан қазірден бастап газға, яғни және екінші евростандарт немесе мына электромобильге көшу жағында ойластыра берген дұрыс шығар деп есептейміз. Дүйсенбіге дейін сәттілік, бізбен бірге болсын. Рахмет сізге.